Мен кешегі түсірген бірінші влогты салған жоқпын өйткені, мен оны монтаждаған жоқпын. Өйткені түнгі сағат 12-де босадым, үйге бардым, түнгі 1 болды. Сонымен мен ұйықтап қаптым. Сонымен бүгін бірінші күндегі влогтың нәтижесін көрмей жатып, екінші күндегі влогты түсіріп жатырмын. Енді көреміз енді қалай болатынын. Енді шама келгенше жалғыз өзім ғой, енді көрсетіп отырамын, не істеп жатырмын, қалай істеп жатырмын. Мүмкін сіздерге бұл да қызық болады. Жүргенов театрына келген болғырсың. Парковка таппай 3 рет айналғансың ғой Жүргеновты. Бәрібір қалай дегенмен де адамның өміріндегі ең бір қызықты кезеңдерінің бір студенттік кезеңі. Бәрінің үлкен арманы бар. Қарамыз жоямыз деп жүр ғой енді. Түсіріліп болдым негізінде бір 15 минутлық түсірілім ғой. Жай ғана Анар Абжанның сабақ беріп жатқанын түсіріп болуым керек, ана фильмға қосқанға. Болды, енді монтажға барамын. Болдым, біттім, түсірілімді. Кішкене Жүргеновтың ішінде жүріп, енді кетіп баратырмын. Бәрібір өнер ордасы қызық, өнерлі жастар толып жүр. Біреусі шынымен өнерлі, біреусі жай акцентуант, ана өнерлі жігіттердің, өнерлі қыздардың, өнерлі адамдардың шалқып өмір сүргенін көріп, солардың өмірлерін өздеріне өлшеп көріп, санасымен байып кеткен адамдар да бар. Сол желектің желігіменен осында келіп оқып жүр. Оны өздері байқамайды негізінде, бірақ оны ұстаздар біледі. Байқайды да өз-өздеріне сұрақ қояды. Мынау мына жақта неғып жүр деп.